2015 жылдың алғашқы 3 айында зертханада жүргізілген санитарлық-эпидемиологиялық мониторинг кезінде 1000-нан астам азық-түліктің сынама алыныпты. Оның 3-тен 1 бөлігі, яғни 272-сінің талапқа сай келмейтіні анықталған. Осы санаттағылардың басым бөлігі сырттан келетін ресейлік өнімдер. Өткен жылы Қазақстанда құс еті, алкоголь өнімі, ірімшік консервіленген балық, ет, жүзім, тоңазытылған ет пен балалар ойыншығын шеттен әкелуге тыйым салу туралы 9 қаулы шығарылған болатын. Биылғы жылы ондай тыйымдар болған жоқ. Дегенмен тұтынушылар құқығын қорғау департаменті сәуір айының басында көрші Ресейден келетін бірнеше өнімді саудадан шығару туралы ұйғарым шығарды. Владелец именно данной пищевой продукции Дүкеннің маркировкасы, құрамы, сақтау мерзімі талапқа сай келмейтін азық-түлік табылған адамдар оны алып саудадан мүлдем шығарып тастауы керек. Немесе өкілетті органдардың тапсырмасымен біз ол сәйкес келмейтін азық-түліктерді жою жөніндегі, яғни талап бұзушылықтардың алдын алу туралы шешім шығаратын боламыз.